Күн санап, тіпті уақыт санап, отандық әнші актрисалардың арасында пластикалық отаның көмегіне жүгініп жүргендер тым көбеюде. Әсіресе, еріндерін үлкейту үшін олар қаржысында аямайды. Ең сорақысы, ерінің ісіртемін деп шектен шыққандар көп. Сонымен отандық әнші арулардың арасында астыңғы еріні жер тіреп, үстіңгі еріні көк тіреп жүргендер кімдер? Бірге анықтай. Әлпет нәрлеймін деп жасандылыққа бой алдырғандардың қайнаған ошағы дәл мұнда дерсіз. Ең қорқыныштысы, Голливудтық әртістерден ғана көретін бұл силикондық қасіретті енді біздің әртіс арулардан да табасың. Бірі жасырат, бірі жарыса айтат. Алайда олар ел құлағы елу екен естен шығарып алса керек. Бүгін сол жасанды арулардың бетпердесін ашатын боламыз. Сонымен силиконды ханшайымдардың үздік бестігін ұсынамыз. Бесінші орын әнші Алтынай Жолдыбаева. Аталған аруды атағанда таланты мен өнерінен бұрын ашық шашық образымен ерсіқылықтарын ойға бірінші аламыз. Тегінен шуарылмайтын ол біраз жыл бұрын мынандай болыпты. Үстінде ұлттық ойымен өрнектелген көйлегін іліп алыпты. Әлпетінде жасандылық эпатаж атымен жоқ. Тіпті ауылдан кеше келген аңғал қыздай. Қызық, әншінің күрт өзгеруіне не түрткі болды екен? Екінші орында Айым Сейтмет. Белгілі актер Азат Сейтметов пен Данагүл Темірсұлтанованың тұңғыштары. Айымның еріні күн санап емес, уақыт санап үлкеюде. Алғаш Жібек фильмде танылған арудың әлпеті қазір адам танымастай өзгерген. Оған дәлел Айымның оған дейінгі суреттері. Үшінші орынға келіп жайғасқан Ерке Смахан. Әншінің ескі суреттеріне қараса, қазіргі Еркеден пластиканың иісі алыстан бұрқырап тұр. Әншінің атағымен бірге пошымы адам сенгісіздей өзгеріске ұшыраған. Инстаграм кеңістігінде айдай жүзімен келісті сымбатымен үнемі мақтана жазып отырады. Алайда өзі пластикалық дәрігердің пышағына түскен білдірмеуге бағып тұрсады. Дегенмен арудың өзіне не істеп, не баққаны жүзінде тайға таңба басқандай алыстан мемдалап тұр. Бүгінгі тізімнің шыңында Әйгерім Қалаубаева. Отандық эстрадада өзіндік орны бар Әйгерімнің ұсқыны қазір адам танымастай. Ал оның еріні туралы сөз қозғау тіпті артық. Ал силиконға жаны құмар арудың ескі суреттеріне қарасақ. Бүгінгі тізімнің көшбасшысы силиконды ханшайымдардың бәрінде басып озған Әсел Асқар. Арудың ерінің тың үлкендігі алыстан байқалады. Тіпті өзі де бұл туралы жерден жеті қоян тапқандай сүйінші сұрап айтуға еш қысылмайды. Соңғы уақытта Әселдің оқырмандары оның ерін былай алғанда мұрнында өзгеріске ұшырағанын айтады. Алайда бұл туралы әншінің өзінен сұрап көрдік. Мен бұл сұраққа жауап бергім келмейді. Өйткені әр адам өзінше жұмбақ болу керек деп ойлаймын. Егер де мен пластикалық операция жасатып, оны ел жұртқа жариялағым келсе, міндетті түрде бөлісемін. Ал егер айтуды жөн санамасам, бұл туралы жақ ашпаймын. Бұл болса Әселдің ескі суреттері. Ал бұл туралы жұлдызды қыздардың әріптестерінен де сұрап көрдік. Істеп жатқан қыздарға мен ешқандай сын айта алмаймын. Егер де солай істеп, сондай жаңа бет әлпетпен өздеріне ыңғайлы, өздерін одан сайын жақсы көретін болса, неге істетпеске, қаржылар болса, неге істетпеске. Сондықтан бұл енді әр адамның өз таңдауы, өз жаңағы дене мүшесі, бет әлпеті, өзі не істегісі келеді. Пластикалық операция ол үлкен кісілер жасайды негізінде. Мен кішкене бет деген кішкене кетеді ғой, бәрі де ол жас өзінің уақытысын алады. Сондықтан да кішкене тарттыру мүмкін. Ол енді аса бір қылмыс жасап жатқан жоқ деп ойлаймын. Мүмкін мен де сәл емес, өзінің уақыты келгенде мүмкін кішкене бетін тарттыратын шығармын. Мен білмеймін, қазір ондайға мұқтаж емес. Әйгерім Бәшімова, Азамат Мадияров, Хедлайнер.